Еліміз бойынша күні кеше ғана басталған ұлттық бірыңғай тестілеуге Қарағандының мектеп түлектері шпаргалкалармен кірмек болған. Тіпті бір оқушының өзі ұялы телефонын аяқ киімі түгілі шұлғына дейін тығып жатты. Сонымен жаңа форматта өткізіледі деген тестілеудің сұрақтары қандай болды? Әріптесім Мейрамгүл Салқынбаеваның бейнесюжетінде толығырақ. Таңғы сағат 7:30-да университет алдына жиналған мектеп түлектерінің алғашқы легі аудиторияға 8-ден асағана кірген. Өйткені металл іздегіш құралынан өткен оқушылардың 2-нің бірінен шпаргалка мен ұялы телефондар табылып жатты. Білімдерін сынаған түлектер емтихан сұрақтарының былтырғы жылға қарағанда қиын болғанын айтады. Әсіресе логикалық сұрақтар көп кездескен. Логикалық сұрақтар көп түсті, бәрінен сол қиын болды. Бұрын бұндай сұрақтар болмаған, бірақ бәріне дайын болдық. 100-ден асырғым келіп тұр, бірақ енді қалай болады? Болашақта Қарағанды экономикалық университетіне түсетін арманым бар. Және де үміттеніп отырған балым 80-90. Ал білім басқармасындағылар биылғы жылы Қарағанды облысы бойынша ұлттық бірыңғай тестілеуді 5000-нан астам оқушы тапсыратынын айтады. Қарағандының 3 бірдей жоғары оқу орындарында бір уақытта өткен бүгінгі емтиханда алғашқы болып Қарағанды мен Шахтинск қалаларының оқушылары тапсырыпты. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеу 3 кезеңге бөлінді. Тестілеу 21, 22, 25 маусым күндері тапсырылады. Облыс бойынша 7000 оқушы мектеп аяқтады. Оның 70% тестілеуді тапсыруға ниет білдірді. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 8%-ға көп. Сағат 1-ден өте сынақ тапсырғандар біртіндеп шыға бастады. Дегенмен жүздерінен қобалжу байқалмады. Есесіне оқушылардан гөрі ата-аналары көп алаңдаған сыңайлы. Баланың қатты нетіп болмайды. Оқу нетсе, ойымдаса, қолы не болса, сұрақтарға айта алмайды, жауап бере алмайды. Мен сосын оның бетінен сүйіп, қашар салдым. Бірақ білімдерін сынаған мектеп түлектерінің көбі мамандықтарын әлі таңдамағандарын айтады. Өйткені қазіргі таңда қандай саланың сұранысқа ие екенінен бейхабармыз дейді. Ал тиісті бағыт-бағдар беретін нұсқаулық Қазақстанда жоқ екен. Жалпы осының кесірінен Қазақстан бойынша бүгінде грантқа тапсырған түлектердің 80% мамандық әлі таңдай алмай отыр. Бірақ бұл мәселеден оқушылар жуық арада арылатын болады. Себебі сұранысқа ие болатын жаңа 100 мамандық энциклопедиясы шығуы мүмкін. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.